Байза ауданының тұрғыны есірткі орамасын дайындау барысында ұсталды. 35 жастағы тұрғын аталған ауданның құмға жақын маңдағы аумағында кептірілген марихуана есірткісін затын орамасын дайындау барысында құрықталды. Тәркіленген есірткі затын жалпы салмағы 3 келеден асады. Күдікті өз кінәсін мойындап, Тараз қаласының уақытша ұстау изоляторына қамақ қалынды. Тәртіп сақшыларының мәліметінше аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296 бабының 4 бөлігімен, яғни есірткі құралдарын аса ірі мөлшерде заңсыз сақтау дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары басталды. Күдіктіге қатысты 3 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру түріндегі жаза тағайындалуы мүмкін.